Бәйтерек ауданында өткен грек-рим күресінен облыстық турнирде 150-ге жуық жас спортшы бақ сынасты. Орал шаһары мен бес ауданнан жиылған балуандар арасынан шын мықтылар анықталды. Тартысты өткен жарысты арнаның түсірілім тобы да тамашалап қайтты. Калинин ауылының дене шынықтыру сауықтыру кешенінде өткен ашық турнирге 12 команда қатысты. Олардың қатарында Қасталов, Бөрлі, Шыңғырлау, Теректі және Байтерек аудандарынан келген Орал қаласындағы түрлі спорт мектебінде тәлім алып жүрген жас спортшылар бар. Жалпы саны 150-ге жуық жас өспірім бірнеше салмақ дәрежесі бойынша күш сынасты. Бұл жарыс осымен бірнеше мәрте ұйымдастырылып отыр. Пандемияға байланысты өткізе алмай қалып едік. Осы аралықта балалар жаттығуды қалдырмай, жақсы физикалық қалыпты сақтаған екен. Жақсы деңгейде өтіп жатыр белдесулер. Жарыс нәтижесінде ең үздіктерін анықтауды мақсат етіп отырмыз. Айта кетерлігі, бұдан бұрынғы турнир жеңімпаздарының көпшілігі облыстық құрама қатарына қабылданып, өте жақсы жетістіктерге жетіп жүр. Турнирге қатысушылардың жас мөлшері 6-13 жас аралығында. Көпшілігі бұл спорт түрімен бірнеше жылдан бері айналысып келеді. Теректілік Мерәлі Аронов 55 келі салмақта бақ сынауда. Бұл жарыста қарсыластар мықты екенін айтады. Жасым 12-де, осы 2-ші сыныптан бастап қатысып келатырмын. Қазір Айдын Сүлейманов дейтін тренерім береді. Сол мені спорт школ интернатқа түсірді. 3 соперникпен белестім. Бәрін жеңіп алда келе жатырмын қазір. 3-1-де қарсыласты жеңіп, біраз күш жұмсаған Марғұлан Әбілахат облыстық жекпе-жек мектебінің тәрбиеленушісі. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орын еленді. Жас спортшы қуаныштан көз жасына ерік берді. Осы күресте келгеніме қатты қуанам. Мен бұл күреспен 6 жыл дайындалдым. Және де орын алу үшін осыны қаншама тер төктім. Бұл жарысқа келгеніме анама рахмет айтамын. Тренерме де рахмет айтам, осы күреске дайындаған үшін. Атап өтерлігі, ашық турнир осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Ол белгілі бапкер грек-рим күресінен КСРО спорт шебері Алексей Пономаревті еске алуға арналған. Тартысты турнир қорытындысында жалпы командалық есеп бойынша Байтерек ауданының құрамасы жеңіске жетті. Оралдықтар екінші, Теректі ауданынан келген спортшылар үшінші орынды еленді. Аяужан Кереева, Алтынбек Тыншықалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.